Сенат спикері Португалия парламентінің төрағасымен кездесті. Мәулен Әшімбаев Португалия республикасына сапары барысында Жозеп Педро Агиар Бранкомен парламентаралық ынтымақтастықты нығайту мәселелерін талқылады. Алдағы бірлескен жұмыстың маңызды міндеттері де сөз болды. Сондай-ақ тараптар сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланысты кеңейту мәселелерін көтерді. Бұл ретте жасыл экономика, инфрақұрылым, көлік және логистика, ауыл шаруашылығы, ғылыми-технологиялық қызмет сияқты салаларда бірлескен жобаларды іске асыру жөнінде ұсыныстар айтылды.